Namazda adamın derecesi beş türlü olat deyit. Birincisi evvel deyit. Ellezi la yuhafizu ala salatihi deyit. Namazda jaksı saxtamaydın adam deyit. Namazda onca köp köngül bölmeydin adam deyit. La ala vaqtika ve la ala vuduiha deyit. Yani onun vaxtına da onun dəret tazalıqlarına da köp mənbirə vermeydin adam deyit. Ve la ala erkaniha deyit. Az-zahira. وَلَا عَلَى عَرْكَانِهَا الظَّاهِرَ деген قيام سجده ركوخ деген сияқты оның рукундеріне шарттарына да онша көп мән бермейтін адамның намазы дейді. وَلَا عَلَى خُشُوِهَا және ондағы Алла Тағалаға беріліп тұру деген нәрсеге көп мән бермейді дейді. وَهَذَا مُوَاقِبٌ بِإِجْمَعِ الْعُلَمَا дейді. Бұл нәрсе жаңағы бүкіл ғұламалардың келісімі бойынша жазаланатын нәрсе дейді. Жазаға лайық нәрсе дейді. Яғни осылай жасаған адамның ісі жазаға тартылады деген сөз. Оның дәретімізге, уақытына, арқандарына, шарттарына мән бермесек, хушуына мән бермей оқи салатын болсақ, оның артында жаза тұр деген сөз. Бұл бірінші топ. Әс-сәни. Әл-лази юхафизу әлә вудуи вассаляти дейді. Намаздың, яғни намаздың дәретіне мән береді дейді. Вәл аркани захира, вәләкин біля хушуу дейді. Яғни намаздың уақытына, оның оқылуына, дәреттеріне мән береді, бірақ хушу, Алла Тағаладан қорқу, Алла Тағалаға беріліп тұру деген сезім болмайды ол адамда дейді. Вә хәзе мухасибун әлә салати хисабан шадидан дейді. Бұл адам бұл намаз үшін өте қатты есепке тартылады дейді. Яғни жаза беріледі деген сөз емес, есеп ауыр болады. Сен неге мына жерде Алла Тағалаға берілмей тұрасың? Неге сен тез-тез оқи салдың? Неге рукуың толық болмады? Неге сәждең толық болмады деген сияқты есебі өте ауыр болады дейді бұның. Әс-сәлис дейді. Мухафизун аляль вақт ва аля вудуи вал аркани захира дейді. Үшінші адамдар намаздың уақытына да дұрыс қарайды. Дәрет тазалығына да дұрыс қарайды, сыртқы шарттарына да дұрыс қарайды дейді. Уа юджахиду шайтанаху. Және шайтанымен не істейді дейді? Күресіп тұрады дейді намазда. Шайтан келіп, ананы ойла, мынаған ойла, мына есіңде ме бір нәрсе жоғалтып алған нәрсеңді есіңе сап тұрған кезде, онымен күресіп, жаңағы оқып тұрған сүресіне өзінің ойының бәрін жинақтап тұрады деген сөз, яғни күресіп тұрады шайтанымен дейді. Фаяхшау либадил вақт ва ясху либадил вақт дейді. Кейде хушу деген сезім болып қалады, кейде болмай қалады дейді ол адамда. Яғни кейде әшейін жай қарай салады намазға дейді. Фашайтану яхталису мин салати дейді. Ва ясриху минха байнал хини вал ахар дейді. Ол басталғанымен аяқтағанына дейін шайтан бірнеше рет келіп оның намаздарын ұрлап кетеді дейді. Намаздарынан ұрлық жасайды одан дейді. Ва хуа фи салати ва джихадин. Фаляху ажран дейді. Бұл адам намаз бен джихадтың ортасындағы адам дейді. Ол адамның сауабы екі түрлі болады дейді. Бір сауабы намаз үшін, екінші сауабы күрескен джихад үшін дейді. Өзімен өзі, нәпсісімен, шайтанымен күресіп тұрған джихад үшін тағы да сауап алады ол намазда дейді. Бұл үшіншісі. Төртіншісі, ар-рабиъ. Мухафизу алял вақт ва алял вуду ва алял аркан. وَخَاشُونَ فِي صَلَاتِهِ дейді. Және ол намазына да, намаздың уақытына да, дәретіне де, сыртқы тәртібіне де, шарттарына да, және хушу сезіміне де үлкен мән беретін адам дейді. Оның жақшаның ішіне жазып қойды. وَهَذَا النَّوْءُ نَادِرٌ فِي مُسْلِمِينَ. Бұл нәрсе мұсылмандардың арасында өте сирек кездеседі дейді. وَالْخَامِس. Бесіншісі. Мухафизун алял вақт вал вуду вал арканы захира дейді. Бұл адамда уақытына, дәретіне, сыртқы парыздарына, шарттарына көп мән береді дейді. Вал аксару мин залик аннаху халя қалбаху ва асламаху лилла азза ва жалла дейді. Және ондай кісілердің көпшілігі дейді, бұл бесінші топтағы, намазға тұрған кезде кәдімгідей жүрегін өз қолымен суырып алып, Алла Тағалаға тапсырып қойғандай болады дейді. Достар ма? Яғни соншалықты мән береді бұл намаз деген нәрсеге, жүрегін суырып алып Алла Тағалаға тапсырғандай болады дейді. Фа хуа лейса фид дүния дейді.
ол намаз оқып жатқан кезде дүниеде болмайды ол адам дейді.